Ақмыл облысындағы әуе апатынан кейін Ан-2 ұшақтары түгел тексерілетін болды. Себебі осы типтегі шағын әуе көліктері көктем жаз мезгілінде авиациялық жұмыстарға тартылады. Бұл туралы көлік министрлігі мәлімдеді. Азаматтық авиация комитетінің өкілдері осындай апаттарға жол берген компанияларға жазаны күшейтпек. Нақтырақ айтсақ, заң талаптарын бұзған компания қызметі тоқтатылады, немесе әуе кемелерінің ұшу сертификаттарының жарамдылық мерзімі жойылады. Талапты күшейтуге кеше-кешкі жетілер шамасында Державинск қаласынан 10 шақырым жерде болған ұшақ апат себеп. Әуе кемесі жерге құлап, отқа оранғанда ішінде ұшқыш жалғыз болған екен. Ол өртенген әуе көлігінен өзі шығыпты. Тиісінше жарақат алмаған жағдайы жақсы дейді дәрігерлер. Күлге айналған әуе көлігі Бүркіт авиасеріктестігіне тиесілі екен. Қазір арнайы құрылған комиссия мүшелері апаттың себебін анықтап жатыр. Ан-2 ұшағына қатысты орын алған оқиға бойынша Қазақстан Республикасы көлік министрлігі авиациялық оқиғаны тергеу жөніндегі арнайы комиссияны құрды. Көліктегі оқиғалар мен оқыс оқиғаларды тексеру департаментінің қызметкерлері жедел түрде авиациялық оқиға орнына жіберілді. Тергеудің бірінші кезеңі басталып кетті. Жалпы заң аясында тергеу жұмыстары 3 ай ішінде жүргізілетін болады.